саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыздын такырыбы пакеттер алмаштырууну башкаруу аракеттери жана протоколдор, пакеттердин берилүү, курулушу, адрестик болуп табылат. Сабакта каралатын негизги сурактар: пакеттер жана протоколдор, пакеттердин берилүү, уларды адрестик, улардын курулушу, пакеттер компоненттери және хаттамалар туралы айтылады. Қазір сіздің компьютеріңіз, жалпы сіздің компьютеріңіз бен сыртқы құрылғылар бір-бірімен әрекеттесуге мүмкіндік алған кезде желі компьютерлер арасында деректерді тасымалдауға дайын. Бірақ файлдардың көпшілігі, көлемі олардың кабель бойымен бүтіндей тасымалдауға тым үлкен. Біріншіден, ондай үлкен блоктар кабельді толтырады да желінің бүкіл жұмысын байлап тастайды. Екіншіден, қандай да бір қателіктің тууы блокты түгелге қайталап жіберуге мәжбүр етеді. Деректерді желімен тездетіп және жеңіл тасымалдау үшін оларды кішігірім басқарылатын блоктарға бөліп тастаған тиімді. Дан мынандай анықтама шығады: пакеттер дегеніміз файл бөлінгеннен кейін алынған деректердің кішігірім басқарылатын блоктарға бөліп тастау. Пакет компьютерлік желілердегі ақпараттың негізгі өлшем бірлігі. Деректерді пакеттерге бөліп тастағаннан кейін оларды тасымалдау жылдамдығының өсетіні соншалық, әрбір компьютер деректерді желідегі басқа компьютерлермен бір мезетте жіберу және қабылдау мүмкіндігін алады. Триггер көбінесе қайталанатын артық код деп аталатын қателіктерді тексеруге арналған ақпаратты сақтайды. Қосымша циклді тексеру КРК пакет пен алғашқы ақпаратқа қатысты орындалған математикалық түрлендірулер нәтижесінде алынған сан. Пакет барар жеріне жеткен кезде бұл түрлендірулер қайталап орындалады. Егер нәтиже КРК-ның мінімен бірдей болатын болса, онда пакеттің қатесіз қабылданғаны. Өзара байланыстан компьютерлер халық аралық ұйымдарды еске түреді. Бұл ұйымдар көптеген тілдер мен қатынас әдістерін пайдалана алады. Тек өзара толық түсіністікке жету үшін коммуникацияға қатысушылар бір тілде сөйлесіп, ортақ ережелерді немесе хаттамаларды ұсыну қажет екенін есте ұстаған абзал. Бұдан шығатын қорытынды: хаттама дегеніміз қандай да бір байланысты реттейтін ережелер мен процедуралардың тобы. Хаттамаларға қатысты негізгі тұжырымдарды ұмытпау керек. Хаттамалардың саны көп. Әрбір хаттама әртүрлі тапсырмаларды орындай алады. Өз мақсаты, өз артықшылықтары бар және оларға қандай да бір шектеулер қойылады. Хаттамалар ашық жүйе үлгісінің әртүрлі деңгейлерінде жұмыс істейді. Хаттамалардың функциялары өздері жұмыс істейтін деңгеймен анықталады. Бірнеше хаттамалар бірігіп жұмыс істеуі мүмкін. Оларды хаттамалар істегі немесе хаттамалар тобы деп атайды. Желілік ортада хаттамалар деректерді тасымалдаудың ережелері мен процедураларын анықтайды. Деректер берілісі мүлтіксіз өз ретімен орындалуы тиіс бірнеше қадамдардан тұрады. Маркерлік беріліспен ену әдісі. Мұның мәнісі: маркер деп аталатын ерекше типті пакеттің сақина бойымен айналып жүретіндігінде. Компьютер маркерді тосып, оны ұстайды да ақпаратты толтырып адресатқа жібереді. Бұл уақытта желідегі басқа компьютерлер маркердің босауын күтіп тұрады. Әрбір уақыт мезетінде тек қана бір ғана компьютер
маркерді пайдаланатындықтан желіде, жарыста, коллизияда, уақытша кідірісте болмайды. Келесі әдіс бұл КСМА және CD. Бұл сөздің мағынасы тасымалдаушы, тасымалдаушыны бақылау және коллекцияны анықтау арқылы бірнеше қол жетімділік. Бақылауды пайдаланудың арқасында коллизияларды аша отырып, көпші ену, шина және жылғышы топологияларында қолданылады. Станциялар деректерге жүгіру арналарын тыңдайды. Көбінесе желдегі бірнеше компьютерлер деректерді жібергісі келеді. Компьютерлер кабельді тыңдағандай болады. Деректерді жібере отырып, компьютерлер коллизияны табу қабілеті, тасымалдаушыны бақылаудың әсерінің аймағын шектеуші есеп болып табылады. Бірақ желдегі компьютерлер саны артқан сайын желілік трафикте үдемелі қарқынды болады. Әрбір коллизиядан кейін екі компьютерге де бірлесті қалпына тура келеді. Егер желі толық жүктелген болса, әрекеттерді қайталау қайтадан басқа компьютермен коллизияға соқтыруы мүмкін, яғни олардың арасында конфликт болуы мүмкін. Енді желідегі төрт компьютер берілісті қайталап орындауға кірісіп, мұндай қайталап орындалған берілістер көшкіннің ұлғаюы желі жұмысының түгелдей тоқтауына соқтыруы мүмкін. Сұраныстың үстемділігі бойынша ену желінің тек концентраторлар мен түйіндерден құруына негізделген. Жалпы концентраторлардың түйіндерден тізбектей жауап алу арқылы берілісте сұранысты анықтай отырып, кабельге енуді басқарады. Концентраторлар барлық адресті, байланыстарды және түйіндерді біліп, олардың жұмыс қабілеттерін тексеріп отыруы тиіс. Сонымен сұраныстың үстемділігі бойынша ену кезінде байланыс, компьютер жіберуші, концентратор және компьютер қабылдаушы арасында орнатылады. Деректердің берілісін орталықтан концентратор басқарады. Еске сала кететін жай, ол желідегі басқа компьютерлермен хабарласпайды. Сабақтың соңында бекітіл сұрақтары берілген. Пакеттер және протоколдар, пакеттердің берілуі, құрылысы, пакеттер компоненттері және хаттамалар. Және осы дәрістің соңында әдебиеттердің тізімі келтірілген. Зейін қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сау саламатта болыңыздар.